Солтүстік Қазақстан облысында биоресурстарды қорғау жедел алдын алу шарасы басталды. Тәртіп сақшылары операцияның алғашқы күнінен бастап браконьерлікке қатысты екі азамат ұстады. Полицейлер олардың көлігін тінту барысында марал мен қабанның етін тапты. Ал күдіктілер етті бейтаныс адамдардан сатып алғандарын айтқан. Қазір бұл оқиғаға қатысты арнайы топ құрылып, тергеу амалдары басталды. Келтірілген шығын көлемі 900 мың теңгеден асады. Іс-шара барысында Есіл ауданының тұрғындары ұсталды. Кейін анықталғандай, олар осындай браконьерлік әрекеттері үшін бұрын істі болған. Қазір таңда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 337-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Сотқа дейінгі тергеу әрекеттері жүргізілуде. Бұл баптың санкциясы 600 000 теңгеге дейінгі көлемді айыппұл салуды, не болмаса 75 тәулікке дейін қамауға алуды көздейді.